Баршаңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге бір ғана капуста және сәбіз және бірнеше приправаны талап ететін ең жеңіл, оңай жасалатын салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Оны жасау үшін осылай капустаның қатты жерін алып тастаймыз. Алдымен менде жарты капустадан кішкене көбірек кетті. Дәл осылай үлкен бөліктерге бөліп кесіп аламыз. Осылай кесіп ыдысымызға жайғастыратын боламыз. Оны осылай ыдысқа салғаннан кейін жақсылап араларын толықтай ашып шығамыз. Үстіне тұзды салып, тағы араластырып, кішкене қойып қоямыз. Одан кейін сәбізді теркада өткізуге кірісетін боламыз. Дәл осылай араластырып, дайындап қоямыз. Енді сәбізді осылай ұзынша етіп теркадан өткізіп алуымыз керек. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сәбізді көп немесе аз қоссаңыздар болады. Дәл осылай барлығын теркада өткізіп алғаннан кейін капустаның үстіне салып, тағы кішкене тұз салып, араластырып, жарты сағатқа қойып қоямыз, бетін жауып. Жарты сағатқа бетін жауып қойып қоямыз. Одан кейін осылай чеснокты, яғни сарымсақты майдалап турап аламыз. Майдалап турап, осыны салатымыздың үстіне саламыз және қайнап тұрған ыстық сұйық майды қосамыз үстіне. Одан кейін өздеріңіздің үйлеріңізде бар қалауларыңызға қарай қара бұрыш, қызыл бұрыш, паприка салсаңыздар болады. Мен фунчозаға және осылай сәбізге арналған приправа және қара бұрыш, қызыл бұрыш салдым. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша кез келген дәміне қарап сала бересіздер. Осылай жақсылап араластырып аламыз. Тоңазытқышта бір күн сақтасаңыздар жақсы сіңіп, дәмі кіреді. Осылай жесеңіздер де болады. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Рецепт ұнаса каналыма тіркеліп кетіңіздер, сіздерге ас болсын.